Сәлеметсіздерме, құрметті көрермендер. Осы оқиғаларды назарларыңызға ұсынбас бұрын, бейнеміздің астындағы бір лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Бейіттен түскен қыздың оқиғасы. 22 күндік комадан кейін дәрігерлер оның қызын қайтыс болды деп жариялап, Исмаил әкесі мен отбасына көңіл айтты. Олар қызды қабірге қойды. Бір күннен кейін қабір қазушы келді. Менің ойымша қыз тірі, бейіттен әлде бір дауыс естіледі, деді ол. Исмаил әке қалпағын басына киіп, зиратқа қарай асыға жөнелді. Мүштіпардың анасының жүрегінде үміт ұшқыны пайда болды. Қабірде шынымен ыңырсыраған дауыстар болды. Исмаил әке абдырап қалды. Қабір қазушы одан қабірді ашуды өтінді. Исмаил әке рұқсат бермеді. Ол әйелін шыдай алмайды. «Мына пәлелер де бізге жетеді, балам», деді. Әкесі үйге қайтты. Ол әйеліне қателескенін, көрден дыбыс шықпағанын айтты. Түнде көрде ыңылдап отырған қыз қабір қазушының түсіне кірді. Қабір қазушы оянып, не болар екен деп қабірді ашты. «Ай, құдіретіңізден», деді қабір қазушы. Лақат қозғалып жатты. Осыдан кейін қабір қазушы шәкіртін жәрдемге шақырып, қызды өз үйіне апарып, бәрін айтып берді. Ол әлі қызды үйіне жібермеді. Біраз күннен кейін қыз есін жиып, қабір қазушы жоқтығына пайдаланып, үйіне қайтты. Ол үйге кірді. Ол жерде ешкім жоқ. Анасының ас үйде бірдеңемен айналысып жатқанын көрді. Қыз ақырын ас үйге барып, «Анажан, мен келдім, Анажан!» деп анасын шақырды. Қызын көрген анасы «Аруақ, аруақ!» деп айқайлап, құлап қалды. Шудан оянған Исмаил әке қызымен есінен танып қалған әйелін көреді. Иә, оның әйелі қайтыс болған еді. Ашуланған әкесі қызына «Анасын өлтіруші, менің үйімнен кет, үйден шық!» деп бақырды. Қыз өзін-өзін суға тастап, өлтірді. Әйелі мен қызынан айрылған Исмаил әке есінен танып қалды. Құрметті достар, бұл оқиғаларды қаншаға созылғаны бізге қараңғы. Бірақ видеоның астына лайк басуды ұмытпаңыз.